қостанай облысының шекарадағы ауылдары әлі күнге дейін ресей интернетіне тәуелділіктен құтыла алмай отыр Өткені қазақстандық байланыстың жылдамдығы өте баяу облыста барлығы 160 алпыс елді мекенде интернет байланысы нашар шекара түбіндегі қарабалық ауданына қарасты боскөл ауылының ұстаздары үшін қашықтан сабақ өткізу өте қиын Мындай жағдай табиғаты қатал солтүстікте жиі болады ауылда ғаламтор желісі бар отандық екі оператор өз мұнарасын орнатқан бірақ олардың қуаты бүкіл ауыл қамтуға жетпейді телефон байланыс звондау үшін біз терезидің аудында отырамыз байланы саллаймыз немесе үш километрдің вокзалда вышкасы тұр билайн вышкасы соған барып интернетке қосыламыз ауыл жұртының жартысы ресейдің байланыс желісін пайдаланады ал аудандық әкімдік өкілдері биыл отандық интернеттің сапасын жақсартамыз деп отыр Жашыға шыға ворошилов және гурьянов елді мекендерінде антенналық қондырғының құрылысы басталмақ биыл облыс бойынша елу елді мекенде антенналық қондырғы және базалық станция салу жоспарланған бұл қондырғы бүкіл округті қамтиды яғни боскөл ауылдық округін толық сапалы интернетпен қамтамасыз етеміз сондай ақ жақын орналасқан қарабалықтың да байланыс жүйесі жақсарады ал болашақта шалғайдағы елді мекендерге талшықты оптикалық желі тарту жоспарымызда бар